Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Машинада кеш жарық. Бүгінгі видео тауық қорамызда. Бүгін сіздерге бір жаңалықпен бөлісейін деп жатырмын. Жалпы негізінде мен мынаған су беріп жүрген мыналарға Бауыржан ағамыз айтқан болатын. Бір видеомнан көріп қалған екен, мына атыстар кішкентай үлкейт деген сияқты кеңес берді. Сол себепті бүгін андай жасадым. Әлі 100% біткен жоқ. Мынаған су құям, мына жерін тиісіп қоям, ертең бүйтіп домалақ қылып су толдырады. Мынадан ағады, мынаған толады су, мынадан ішеді. Мына простой кәдімгі тасымен тіреп қойдым, әлі жоғарыға көтеруім керек. Мынаны жоғарыға көтеріп қоям, тауықтар ішіне. Қазір былай тұрса шаң болады. Мынаны бүйтіп тауықтар аяқтарымен қыстырғанда анаған түспеу үшін көтеріп қоям. Әлі 100% біткен жоқ. Сол себепті сіздерге просто кеңес беріп жатырмын, осылай жасап қойыңыздар деп. Мінекей. Мына жағын бітейін, ананы бітейін. Болды. Шөп салдым. Бүгін 4 жұмыртқа алдық. Сол енді туатындар тағы да бір. Мына астында, ең астында туатындарды биікке көтеруім керек. Жоғарға қаратайым. Ана суды білмейтім, қай жерге қоятынымды ойластырып жатырмын. Мына сыртқа емес, ішке қоям керек. Өсеу шамаға қоятын шығармын суды деген. Өсеу шамаға или мына шамаға қойып қоям суды. Солай бұйыртса бітеді. Су құйғыш жасадық осындай міне. Жемде бітіп жатыр уже. Бұйыртса оны зарпат түссе жем алам. Сонымен бәрі зың болады ғой. Бақа осылай. Мына тауықтарда туып жатыр. Алып келген 5 тауық домашнийда. Міне әзірге осы видео. Өздері қораға кірді, қамап тастайым. Таңертең ертемен сосын шығарып жібереміз. Бүгінгі видео осы. Арнаға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздерге осындай кеңес беремін, жасап алыңыздар. Мынаны бір ютубтан көріп қалғам. Соған кішкене үйлестіріп жасағаным өзімше. Мынаны болгаркамен кестім. Қисық болып кетті, кішкене нелер ұшып, жабысып қолға. Кесе алмадым, бірақ енді сіздерде кесулеріңізге болады. Енді көбінесе бізді қарайтын мектеп оқушылары ғой. Сол себепті мектеп оқушыларына айтарым, ата-анаңызға айтыңыз. Әкелеріңізге, аталарыңызға, ағаларыңызға айтыңыздар. Болгарка ұстап білетін. Кескенде абай болыңыздар. Тас ұшып кетуі мүмкін. Кеңес берем. Әкелеріңмен бірге істеңдер мынаны. Әзірге осы видео. Жақсы сау болыңыздар.